Пәкістанның Пешавар қаласындағы әуежайда оқыс оқиға болды. Жолаушылар мінген ұшақ қона берген кезде оған белгісіз біреулер оқ жаудырып, бір адам қаза тапқан. Үш экипаж мүшесі жараланды. Сауд Арабиясынан шыққан ұшақ бортында барлығы 178 жолаушы болған. Қауіпсіздік күштері оқиға орнын қоршауға алып, шабуылдағандарды іздестіріп жатыр. Атысты ешқандай топ мойнына алған жоқ. Ал бұдан бірнеше апта бұрын тәліптер Карачи қаласы әуежайын шабуылдап, 30-ға жуық адам мерт болды.